Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, араға апта сай Таңшарат спорттық бағдарламасы эфирге қайта оралды және жүргізуші Леттегей мен Райымбек Қойшыбектегі. Біз бүгінгі бағдарламада балет өнері жайлы айтамыз және осы балет жайында бізге айтып беретін Гүлшина Байкенова осы Атырау балет студиясының жетекшісі. Сәлеметсізбе. Сәлеметсіз ба? Енді біздің көрермендерге қызық болып тұрғаны, жалпы балет деген бұл қандай өнер? Балет ең күрделі өнердің біреуі. Бидің ішінен алатын болсақ, хореография ішінде ең күрделі, ең нәзік балет деп аталаймыз. Біздің Атырау облыста алғашқы балет студиямыз, мына балдарымызды 3 жастан бастап тәрбиелеп жатырмыз. 3 жастан бастап қолдайсыздар, иә? Мен көріп тұрмын, кішкентай қыздарды. Ең кішкентай нешеде? Ең кішкентай мына шетінде тұрған Мариям қызымыз 3 жаста. Ол биылдыққа бірінші ай келу. Қанша ай қатысып жатыр? Мариям тек қана бірінші ай қатысып жатыр. Бірінші ай. Жалпы жетістіктері қандай? Жетістіктеріміз керемет, шүкір. Биылдыққа біз кішкентай топ қыздарымызбен халықаралық сайыстарға қатыстық, онлайн түрде, офлайн түрде. Жақсы жетістіктің біреуі біз жүлделі орынға ие болдық. Естіп жатырмын, осы халықаралық конкурстың 5 гран-при иеленіп келіпсіздер. Және қателеспесем 29 алтын медаль, иә? Иә, дұрыс айтасыз, 29 алтын медальдің ішінде біздің 10 қатысушымыз барды. Ол халықаралық сайыс Бурабай қаласында өткен, оның ішінде Қазақстан, Ресей елдерінен қатысушылар болған. 89 ұжым өзінің өнерлерін көрсеткен. Соның ішінде біздің Атырау балет студиямыздың жаңағы біздің қатысушыларымыз, біздің шәкірттеріміз сондай жүлдеге ие болды. Ең бірінші біз жетістікпен таныстырып жатырмыз, енді бұл керемет нәтиже деп ойлаймын. Енді Атырау қаласы үшін жалпы балет адамды неге үйретеді? Өте керемет сұрақ. Өткен балетті көп кісілеріміз түсінбейді. Балет ол спорт деп ойлайды, гимнастика деп ойлайды. Гимнастиканың арасында акробатика деп ойлайды. Мен сізге түсіндіріп айтайын, балет ол, айтып жатамыз, ол ең күрделі, өте нәзік, оған арнайы мына табиғат берген қабілеті болу керек. Ең бірінші денсаулығы, мықты денсаулық, және балет өнеріне қабылдаған кезде біз сахналық бетіне қараймыз. Фактура деп атаймыз, қолы, аяғы, денесі ұзын болу керек. Және координация, музыкалық ритм тексереміз, слух тексереміз. Көп нәрселер жаңағы баланың қабілетінің ішінде болу керек. Сондықтан қиыншылықтар өте көп. Енді сіз айтып отырсыз, аяғы ұзын болу керек, денесі тік болу керек деген сияқты. Ал 3 жастан келген баланы қалай байқайсыздар? Бірден біліне ме сіздерге? Білінеді. Ол анатомия сүйегіне байланысты. Баламен бірге, ата-аналар бірге келеді, біз ата-аналарға қараймыз. Ата-аналар ол енді генетикамен тарайды ғой баланың өзінің бойына. Әрине көрінеді, басы, денесі, аяғы, ол бірден білінеді біздің профессионалдық көзімізге. Біз бірден айталамыз, баланың бойы қандай болады, ұзын боламы. Егер сүйектері ұзын болса, онда бойы да ұзын болады. Енді әрине денсаулық ең бірінші алғашқы керек, алғашқы сұрайтымызды денсаулық. Егер денсаулық мұқты болса, оны да тексеруге, бұлай жасауға болады, секіртуге. Егер бала жақсы секрет, жеңіл секрет, оның денсаулығы мұқты, жеңілдігі бар, арғарай дамытуға келеді.
Ал тек сіздер үш жастан бастап қабылдайсыздар ма, әлде қабылдай бересіздер ме? Қабылдай береміз, иә. Тек қана тұрып қалған жоқпыз, тек қана үш жаста емес. Үш жастан жалпы келушілер өте көп біздің Атырау облыстан, өте көп. Бірақ бала 7 жасқа келгенде өнерге, балет өнеріне барғысы келіп, оны да қабылдаймыз. Оны да алмалы біз тексереміз. Егер тексерген өзінің физика данныйлары келсе балетке, оны қабылдаймыз. Әрине, сіз білсеңіз, бізе тағы да сау балдармен бірге мүмкіндігі шектеулі жандар қатысып жатыр. Олардың да шектеулеріне қарамастан, біз бәрібір қабылдаймыз. Өткен балет өнері, ол ең бірінші денсаулық. Ең бірінші бойына таратқан денсаулық. Денсаулықтың әр түрлі бақыт бойынша дамытуға болады. Жаңа бір сөзіңіз айтып қалдыңыз, мүмкіндігі шектеулі жандармен де жұмыс жасаймыз деп. Ал олар аптасына неше рет дайындалады? Олар да 3 рет келеді бізге. Оларға арнайы класс аштық. Мүмкіндігі шектеулі жандар жастары 12-ден жоғары. Әр түрлі диагнозбен келеді. Ол мысалы арбадағы билеріміз бар. Көзі көрмейтіндер бар, және құлағы естімейтіндер бар. Олардың өздерінің енді шектеулі әр түрлі бақытта болуы мүмкін. Бірақ ең бірінші, біздің бағдарламамыздың бірінші керегі ол денсаулықты дамыту, реабилитация беру. Сол ең бірінші мақсаттың біреуі. Осы балеттің мүмкіндігі шектеулі жандарға бір ең бір беретін плюсы деп айтсақ та болады, бұл жаңа реабилитация, иә, денені қалыпқа келтіру. Ал енді бұл бүлдіршіндеріміз аптасына неше рет дайындалады? Бұл қыздарымыз, оларда үш мезгіл, аптасына үш мезгіл келеді. Мысалы, осы топ кешкі уақытында понедельник, среда, пятница, кешкі сағат 18:00-ден 19:00-ге дейін келіп тұрады. Енді 3 жастағы бала, ол көп нагрузканы ала алмайды. 30-35 минуттың ішінде қатты силовой нагрузканы береміз, аяқ қолын создырамыз, секіртеміз, сосын ғана билейміз. Ең бірінші жаттықтырулар көп береміз. 3 жастан бастап қабылдаймыз дедіңіз ғой, олар 3 жастан бастап келеді, дайындалады, және неше жаста олар өзінің балетке қатысып жатқанын түсінеді? 3 жастағы баланың менде, мен білмеймін, олар енді фантастика, ассоциациялар өте көп қой баланың. Мысалы, тек қана музыканы қойып қоямыз, біз берген тапсырманы олар орындамайды, өзгеше, өздерінше билеп жүреді. Мұндайлар көп, байқағансыз? Иә, байқатырмыз. Байқасаңыз, олардың психологиясы сондай, ой, көзқарасы басқаша. Бірақ 3 жастағы келген балдарымыз 3 жылдан кейін түсіне бастайды. Өнер қандай екен, балет не екен. Бірақ көбінесе біздің қатысушыларымыз қыз балдар. Қыз бала жақсы көреді биді, өнері, әсіресе классикалық музыканы жақсы көреді. Өзіміз енді балет десек, шыны керек Еуропа еске түседі ғой. Еуропада бұл балет өнері қатты дамыған. Сіздер және бұл қыздардан бөлек ербалдарды қабылдайсыздар ғой? Ербалдар бар. Бірақ мен сізге айтайын, 10 жыл бұрын бізде бала өте көп болды, ол бала. Бұйылдыққа бізде тек қана 4 шәкірт оқиды, ішіндегі мүмкіндігі шектеулі жандар бар, және сау балдар. Сенесіз бе, сенбейсіз, 1-2 айдан кейін ол балдар спортқа кетеді. Спортта өте үлкен жетістіктер бар. Мысалы, бір кішкентай баламыз, Димаш деген баламыз болды, 5 жаста келді, 6 жаста каратеге көшіп кеткен. Енді жаңағы тренер жібермейді оны, бірақ өзінің топтың ішінде балдарына айтады, сіз балетке барыңыз, балетте жақсы жаңағы растяжка берем, аяқ қолын создырамыз, жаңағы секіртеміз, кейін сразу спортқа келген өте үлкен әсер тигізеді екен балет. Мысалы жаңағы Ормада, Чапорызда, Сталоне, олар бәрі балетке қатысқан кезінде.
мәдениеттің жаңа басын алып, ары қарай спортқа кетті. Қазіргі заманда өте кейінгі йога, қазір йога кісілер айналса, бірақ йоганың ішінде өзіме йоганың өзін қатысып жатырмын. Ол да маған үлкен әсер тигізеді, өйткені жыл сайын өскен сайын адамның сүйектері қатая, сүйектері майыстыруға қатты келмейді. Бірақ балет, балеттің өнері өте пайдалы сол жаңағы майыстыруға. Майыстыруға созылған. Алайда осы студияның табылдарын ақтарыңыз, шығарыңыз, еңбекші жаттығы неге басылды? Бірінші біз амандасамыз, ең бірінші бөлімі ол разминка. Разминканы міндеттерді басынан аяғына дейін жаттықты береміз. Гибкость жасаймыз, мостик, шпагат. Содан кейін екінші біздің бөліміз ол мына біздің хореографиялық балетный станок. Біз мұнда атамыз балетный станок. Балетный станок екі деңгейде. Бірінші деңгей ол ең кішкентай шәкірттерге арналған 75 сантиметр жерден. Үлкен деңгей ол менің бөлімде менің жасыммен арналған екінші деңгей. Бұл таяқша не үшін керек? Акробаттарға страховка деп атайды ғой, страховка. Олар бірінші жаттықтыруды пояспен, жаңағы белдіктермен пайдаланған балетке страховка болсын. Осы страховка бірінші біз аяғын қоямыз, аяқты созамыз, қолымен ұстаймыз. Үшінші бөлімде балет экзерсисінде таяқшасыз дәл сол әрекеттерді ортада қайтарады. Көрдіңіз бұл деген бағдарламаның ішінде әбден сүйектер қатайту үшін әбден денеміздің стержін стабильность беру үшін вестибуляр беру үшін біз бірінші разминканы ортадан жасаймыз, сосын экзерсис таяқшада, сосын таяқшасыз қабылдаған кезде 4-ші класстан бастап 8 жыл оқиды. Мектеппен бірге оның мектептің аттестаты бар және өзімен бірге білуімше бұл балет студиясының жұмыс жасап тұрғанына бір 20 жылға жуық уақыт болды. Ең үлкен жас келген шәкірттеріңіз нешеде? 32-ден асып жатыр. Өздерінің балдарын алып келіп жатыр біздің студиямызға. Өздері мұғалім болып жатыр. Біз олармен қуанамыз, біз олармен мақтанамыз. Олар өткені ең бірінші алғашқы шәкірт болып келді. Ол оның ішінде 40 қана, тек қана 40 қана шәкіртімізді алдық. Сол 40 баланың ішінде үлкен-үлкен жетістіктер өзінің жаңа балет мектебін бітіріп, балет училищені бітірушілер болды, артист, үлкен артист болды. Қазір Алматыда, біздің астанамызда, Москвада билеп жатыр, өзінің өнерін көрсетіп жатыр. Енді сайысқа қайта оралайық. Сіздер осы сайыстан 5 гран-при жеңіп алғаннан кейін тағы да халықаралық сайысқа жолдама алдыңыздар. Бұл дәл осы сайыс тек басқа қалада өтеді, дұрыс қой? Дұрыс. Биылдыққа біз 3 үлкен халықаралық сайысқа қатыстық. Соның ішінен Қазақстан бойынша Бурабай қаласында өткен халықаралық сайыстан тағы да келесі жыл гала финал өтетін, келесі жыл, бұйырса 22-ші жылда өтетін халықаралық сайысқа жолдама алдық. Сонымен қатар біз енді пандемияға байланысты биылдыққа көп шыққан жоқ біз шетелдерге, бірақ Польша елінде өтетін үлкен
караван культуры деген сайысқа жолдама алдық. Оның алдындағы жаңағы Польша, Германия елдеріне өткен халықаралық сайыстардан біз гран-при алдық. Содан бері жолдаманы алып, әлі күтіп отырмыз. Мына бұйырса енді карантин біткеннен кейін, бұйырса жолдар ашылады, шекаралар ашылады, бұйырса қатысамыз деп ойдамыз. Енді бұған дейін де шетелге көп шықтыңыздар ғой. Бір шетелден орын алған бір ең үлкен бір жетістігіңіз айтыңызшы. 2004 жылда ең бірінші біздің балдарымыз қатысып жатқан Болгария елінде. Ең бірінші алғашқы сайыстың біреу өте үлкен әсер тигізді. Мен маған өзіме жетекші ретінде және өзіміздің қарапайым қазақ балдарымызға. Олар енді өзінің бір Атыраудан шықпайтын балдар болды ғой. Атыраудан басқа Алматыны да көрмеген, Астананы да көрмеген. Бірден Болгарияға келдік. Болгарияның ішінде 5 қаланың ішінде үлкен сайыс өтті. Оның ішінде 18 ұжым қатысты. Ол уақытта шатастырмасам 12 елден қатысушылар болды. Ең соңғы сайыстың соңғысында Ресей мен Қазақстан қатты жаңағы бір-бірімен қатты тартылыс болды, бірақ жюри бізге гран-приді бізге берді. Сол мен қуанамыз, әлі күнге дейін сол күндер есімде қалды. Қандай үлкен жұмыс, қандай үлкен репертуар болу керек, немен жеңге болады, қандай композиция қойуға болады. Ол уақытта біздің визиткаларымыз, Адай бейіміз, Сарыарқа бейіміз өте үлкен деңгей, өте үлкен бал жинады. Дәл сол жаңағы Адай Сарыарқа деп жатырсыз, дәл сол балетке саласыздар ғой, иә? Иә. Өзіміздің Сарыарқа күйімізге жазылған музыкалар әртүрлі, қазір интерпретациялармен жазылған музыкалар көп қой. Тек қана оркестр ойнауымен емес, стилизационный әртүрлі варианттармен сол музыканы біз аламыз, биге балетке саламыз. Әрине ол күрделі, ол ерекше. Ол мына халық биге ұқсамайды. Бұл түрлі өзінің ерекшелігі бар. Ал енді сіздің бір оқушыларға деген бір жаттығуларыңызды көрейік, содан кейін сұхбатымызды әрі жалғастырамыз. Жақсы, рахмет. Көтереміз, қолды көтереміз, басымызды алға береміз, и кеттік. Корды бра. Көтереміз. Басты тіке ұстаймыз, аяқтың ұшын тартамыз, ішімізді тартамыз, тағы да еңкейміз, корде бра, и алға қарай отырамыз, отырамыз, денемізді ұстаймыз, аяқтың ұшын соғыз, басынды, кеттік, и бір, так, бүкіл денені майыстырамыз, созамыз, аяқты созамыз. Қарашы, Мариан. Давай, соз. Көтер. Жердегі аяқтың ұшын, жоғарда аяқтың ұшын созамыз, е? Мұттанды. Так, екінші позицияға отырамыз. Аяқтың соз. Енді аяқты лягушечка, басымызды көтереміз, отырамыз. Давайте, утюжок носок и утюг. Үшінші позиция, екі, үш. И утюг. Жақсы, сен өзің қайталай бере, қолымды беліне сал. Тағы да. Сос, утюг, носок. Тартамыз. Бірінші позиция. Үш. Үш. Екі.
Ағыда сөз қолынды жұмына ұста. Әне, арнай, көрдіңдер ма? Оған қаттысын көрсе. Вот, осында өрмен сахнаға шығат балерина. Аяқты қатты тарту керек. Егер оның қаттылығымен аяқты сөз болсаңдар, онда құлап қаласыңдар. Е? Бас кейіп қараймын. Ұздай. Көрсетіп қойын, білу үшін. Мына көріп тұрсыңдар ғой. Анеліда именде аяқ киім көріп тұрсыңдар. Мына ленточкалардың өздерін ертең байлайсыңдар. Үйретеміз. Біз сізді тұрғызамыз. Тұру үшін қанша күш керек, да? Вот. Видите, чтобы научиться на них стоять, нужен хороший подъем. Для этого у нас есть станочек. Мы у станочка будем становиться. Вот. И только у станка будем репетировать. Это очень больно. Когда мне было 5 лет, мне 5 лет стало болған, да? Телевизордан көрген ең бірінші балериналар қалай биледі екен, қалай тұрады екен, да? Өте қатты таңғалдым. Сосын балет мектебіне түскеннен кейін бізге бірінші осындай планкны кигізді. Ең бірінші сабақтан кейін аяғым қан-қан болған. Өте ауырды аяқтар. Сосын үйрендік. Күн сайын дайындықтың ішінде, көп планкның ішінде тұрғасын аяқтарымыз үйреніп қалған. Біз де үйретеміз. Қалай билеу керек, қалай аяқ қолын созу керек. Иә? Көріп тұрсыңдар ғой, да? Аделя, көрдің ма? Ал енді бұл балериналардың бір маңызды бір құралы деп айтсақ та болады ғой. Қалай аталады? Планка деп аталады. Бұл өте керек балериналардың аяқ киімі. Бұл аяқ киімге үйрену үшін өте үлкен жұмыс жасау керек. Бірінші сүйектерін қайта ету керек, аяқты создыру керек. Ол енді еске айтайын, оқуға түскен кезде 8 жыл оқимыз ғой. 8 жылдың ішінде бірінші жарты жылды, тек қана жарты жыл, 4 ай тек қана аяқты қатайтамыз. Әптен созамыз, үйретеміз, жаңа мышцаларын қатайту үшін. Көріп тұрсыз ғой, мына асмаласы өте қатты, өте қатты. Біреулер пробка деп айтады, біреулер гипс деп айтады. Иә, гипс қалғысаған клей, мешковина клей мұның ішінде. Бірнеше слойдаған клей ішіндегі басылған. Көп түрлі стилкілер бар ішінде. Бұл енді балеринаның наны деп айтуға болады. Аяқтың ішінде бүкіл күш, аяқтың ішінде бүкіл өмір өтеді. Жақсы, рахмет сізге. Алдағы осы халықаралық байқауларға, конкурстарға тек қана сіздерге сәттілік тілейміз. Тағы осы сайыстарына жеңіп келдіңіз, сонда тағы құттықтаймыз сізді. Рахмет сізге, рахмет. Я қадірмен де көрмен, осының біздің уақытымыз аяқталды. Бүгінгі бақылама балет өнеріне арналды. Келесі аптадан жүздескенше, тәніңізді ширатып жүріңіз.